6 жылдан бері тұрғындардың басты талабына айналған мектеп мәселесі биыл шешілмек. Мақтарал ауданына қарасты өркенет елді мекеніндегі ағайынның арызы жауапсыз қалмады. Қаншама жылдан бері күре жолдың бойындағы көліктердің арасынан өтіп, оқуға баратын балдарымыз үшін жанымызды шүберекке түйіп отырамыз деген тұрғындар жаңа білім ошағының салынатынына дән риза. Мұнан өзге, алдағы жоспарларымен бөліскен округ басшысы ағымдағы жылы атқарылған істерді атап көрсетті. Негізінен Бірлік ауылдық округіне қарасты 6 елді мекен болса, мұның басым көпшілігіндегі тұрғындарға заман талабына сай жағдай жасалған. Яғни инфрақұрылым мәселесі өз шешімін тауып, сапалы жол салынып, электр бағаналары жаңарған. Осылай деп атқарған жұмыстарын баяндаған округ басшысы Ләззат Нұртаева алдағы жоспарларымен бөлісті. Негізгі мәселе қазір асфальт салу. Газбен қамтылып отыр. Ауызсумен толық бәрі қазір 24 сағат беріледі деп айталамыз. Қазір қолға алып отыр өткен жылдан бастап. Атакент Мырзакент трасса бойына жаңағы қоршау жұмыстары. Мына 4 теңгелік бюджеттен әр елді мекенге жоспарлап отырмыз. Мынау жастардың уақыттарын тиімді пайдалану мақсатында мына спорт алаңшаларын салу. Өткен жылда мынау сол табысты ел мекеніне 32 миллионға үлкен спорт алаңшасы салынды. Өркенет елді мекенде тұрып, өркенеттен қалып бара жатырмыз. Осылай деп бір кездері шағым жеткізген тұрғындар үшін қуаныштың ауылы алыс емес. Яғни ағымдағы жылы жаңа білім ошағының құрылысы басталмақ. Ол үшін бюджеттен тиісті қаржылар нақтыланған. Мұнан өзге тұрғындардың тағы бір мәселесі жер кезегінде тұрған азаматтарға жер телімі берілсе дейді. Дегенмен жерді нақтылап, құжат жасатып, инфрақұрылым тарту біршама уақытты қажет етеді дейді әкім. Енді бізге мынау өсіп келеатыр жас семья өсіп мына расширение жерлерді алып кезекте 100-ге жуықты азаматтар қазір тіркеліп тұрған соларға жай берсек, кейін мынау көшелерді салып берсек, әлі істелмеген көшелер, асфальт төселмеген. А так мынау тас төсеп жалпы топырақ көшелер жоқ бізде. Мен үшін халықтың базынасы бірінші орында деген басшы елді мекенді әрмен қарай гүлдендіру негізінде атқарар жұмыстар жетерлік екендігін алға тартты. Мақсат Тоқсанбай, Нұрберік Тұрғын, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.